Selamünaleyküm okuyucular. Bugün edebiyatlık oku pәнінің 69-cı сабақ Құмыда қымбат туған жер атты тақырыппен танысамыз. Сөйлеу барысында мақал мәтелді пайдаланамыз және де шығарманың негізгі ойын анықтаймыз. Бірінші жаттығу. Өзіңнің ауылыңды немесе қалаңды несімен мақтан етесің? Бұл жерде әркім өзінің тұратын аумағына байланысты ауылда тұратындар ауылды несімен мақтан етеді, қалада тұратындар қаласын несімен мақтан етеді, сол туралы дәптерлеріңе жазасыңдар. Енді мен өзімнің ойымды қысқаша айтып өтейін. Мына суретте көріп тұрғандарыңдай ауыл бұған мен ауылымды жап жасыл табиғаты мен таза ауасы мен және де табиғи өнімдерімен мақтан етемін деп өзімнің қысқа ойымды айттым. Ал екінші суретте қала. Қалада мен қаланы әдемі ғимараттарымен, ғылым білімімен және де мәдениетімен мақтан етемін. Өстіп мен қысқаша айтып өттім. Енді өздерің қалаларыңды, ауылдарыңды несімен мақтан етесіңдер, енді өздерің жазасыңдар. Екінші жаттығу кестемен жұмыс. Құмды жер туралы естігеніңді, білетініңді әңгімеле. Жоқ деп белгілейсіңдер, жазасыңдар. Біріншісінде құмды жерде тұруға болады. Құмды жерде тұруға болады. Сендер өздеріңнің ойларыңды жазасыңдар. Мен өзімнің ойымды айтамын. Құмды жерде тұруға болады. Құмды жерде тұруға болады. Себебі қазіргі таңда құмды жерде тұрып өмір сүріп жатқан адамдарды кездестірсек болады. Екіншісі, құмды жердің күн райы қиын болуы мүмкін. Әрине, құмды жердің күн райы қиын болады. Әсіресе жел болған кезде ол жерде адам да көлік те жүре алмайды. Үшінші, құмды аймақта адамдар тұрады. Жаңа айтып өткенімдей, құмды аймақта адамдар тұрады. Қазір таңда тұрып жатқандар бар. Төртіншісі, мен құмды жерде туып өстім. Жоқ, енді әркім өзінің туып өскен аумағына байланысты жазады. Сен ыстық құмды аймақта тұрар ма едің? Мен тұрмас едім. Жоқ. Себебі ол жер өте қатты ыстық болады. Сосын ыстық болғаннан кейін құмда қазып ыстық болып кетеді. Өстіп сендерде жазасыңдар. Өздеріңнің иә десеңдер неге иә себебімен жазасыңдар. Ал енді Оралхан Бөкей. Оралхан Бөкей 1943-1993 жылдар аралығында дүниеге келген жазушы. Шығыс Қазақстан облысы Қатонқарағай ауданы Шыңғыстай ауылында дүниеге келген. Апамның астауы құм мінезі біздің жақта қыс ұзақ атты шығармалар бар. Енді оның құм мінезі атты шығармасымен танысамыз, оны өздерің оқисыңдар, сосын астындағы сұрақтарға жауап бересіңдер. Мына жерде шығарманың ішіндегі сендерге қиын болған сөздердің мағынасы жазылып тұр. Пәтуа. Пәтуа бұл жерде рақат тапқан пайда деген мағынада, қабырғасына бату деген ауыр соғу, қиын тию деген мағынада келген. Ал енді үшінші сұрақ. Қойшы Бархан құм даланың қандай өзгерістерін көрді? Енді оны шығармадан көреміз. Қойшы Бархан ол мына жерде берілген. Соңғы кезде қызылқұм мінезі мүлдем өзгеріпті. Баяғыдай емес, ит тұмсығына өтпейтін қалың сексеуілдің бұл күнде азайып бара жатқан барханның қабырғасына қатты бататын. Қызылқұмның өзгергенін
Бархан калың сексеуілдің азайып бара жатқанынан көрген. Сендер де өздерің осы жерден тауып жазсаңдар болады. Ал енді төртінші сұрақ. Жазушы сексеуілдің орнын қалай сипаттаған? Бұл жерде шығармада жазушы сексеуілдің орнын алыстан қараған адамға зеңбірек снаряды түскен ұрыс даласындай шұрқ шұрқ жыртық еді деп суреттеген. Енді бесінші сұрақ. Мәтіннен қазақ халқының жерге деген сүйіспеншілігін тауып оқы дейді. Оны осы шығармадан тауып оқиыңыз. Өздерің де оқысаңдар болады. Осыншалық ұлан ғайыр даланы шекпен киген қазақтың ғасырлар бойы қимауы. Қаншалық зорлық көріп, асын, тосын, шөлден қаталып өлсін, жан бағып көшіп кетпей, осы қатыгез құмда рақаттана жан тапсыруын неліктен? Жаздың жаймашуақ күндерінің бірінде киіз үйдің керегесін төріп қойып, таң атқанша құлақ түрер еді. Осы жерде қазақ халқының жерге деген сүйіспеншілігін көрсетіп тұр. Осы мәтінде алтыншы сұрақ. Мәтіндегі негізгі ойды төмендегі мәтелді пайдаланып түсіндір. Бөтен жердің гүлінен туған жердің тікені артық. Бұл мәтелді осы шығармамен байланыстырсақ болады. Бархан құмды ерекше жақсы көрді, ерекше бағалады және де ерекше қастерледі. Себебі Бархан өзінің туған ауылын жерін тастап кеткен жоқ. Менің ойымша солай. Сендер де өздерің ойларыңды жазасыңдар. Тыңда, қалай ойласаң шынымен құм ән айта ма? Қалай ойлайсың шынымен құм ән айта ма? Олай болса тыңдап көрейік. Тыңдап көргендеріңдей құм ән айтады екен. Құмның дауысын естіген адамға ол ештеңе етпейді, ал естімеген адамға ол дауысы қорқынышты болып естілуі мүмкін. Сегізінші сұрақ. Құмның барханға ренішін оның сөзінен іздеңдер. Ол мына жерде көрсетілген. Сені мазақтап алдыңдағы малдың амандығына мәссің. Сені мазақтап алдыңдағы малдың амандығына мәссің. Жалпақ жаһанда не болып жатқанын хабарың жоқ. Осы жерде құмның барханға өзінің ренішін білдіріп тұр. Енді пікіріңді айт дейді. Тоғызыншы сұрақ. Бархан құмнан қашып көшіп кеткісі келеді. Менің пікірім, сендер де өздерің пікірлеріңді айтасыңдар, но мен қысқа пікір айтайын. Бархан құмнан көшіп кеткісі келеді, алайда көшіп кетпейді. Себебі ол өзінің туып өскен ауылы, кіндік қаны тамған киелі жері болғандықтан ол жерден көшіп кетпейді. Екіншісі, Бархан құмның аянышты халін түсінеді, бірақ шарасыз. Бархан құмның аянышты халін түсінеді, бірақ оған көмектесе алмайды. Бархан шарасыз болғандықтан. Мен өстіп қысқа өзімнің ойымды айттым, сендер де өздерің пікірлеріңді жазсаңдар болады. Енді хат жазу. Құмға немесе барханға өз атыңнан хат жаз, немесе құмның атынан барханға хат жаз. Бұл жерде сендер құмға немесе барханға өздеріңнің аттарынан хат жазасыңдар, немесе құмның атынан барханға хат жазасыңдар. Мен өзімнің
Мен өзім Барханға хат жаздым. Қысқа, соны оқып берейін. Сен өте төзімшіл екенсің. Қаншалық зорлық көрсең де, шөлдеп азып тозсаң да өз ауылыңнан көшпедің. Осы қатыгез құмда жан тапсыруға дайын болдың. Өстіп мен өзімнің хаттымды жаздым. Сендер де өздеріңнің хаттарыңды өстіп жазыңдар. Бүгінгі сабақ осы. Сау болыңдар.